Замок соғып қойдың ғой екеумізге. Замок? Иә. Мынау ма замогың? Ойыншық? Иә, міне. Ойыншық емес е. Мен бұны Иә. білесің ба, 4 күн соқтым. Ал менікі. Нубтың башнясын, ой, топас, сауатсыз. Сенікі. Бекштің башнясы. Топас. Біл. Екі, үш. Мә. Тығыл, тығыл, тығыл. Опа. А. Мә. Е, қайдасың? Бері кел, сық белі. Мә. Так. Хопа. Тиді ма? О, косой. Хопа. Ойбай. Достар, бұл видеоға көптеген уақыт пен және де еңбек төгілді. Сондықтан да, достар, арнаға тіркеліп және де қоңыраушаны басып отырыңыздар. Және де лайк басқан адамдар, сіздер ең керемет жандарсыздар. Ема. Таң атып кетті уже. Әлі жетпедім ғой, ема. Бір ағаш алып келемін деп. Бәрі андай твердый ағаштар да, ема, қап-қат зорға шап. Так, нуб не істеп жатыр екен, ема? Бүгін нешесі біз, блин, вообще күнді де ұмытып қалдық қой. Осындай бір, е, білмеймін, осындай бір кезде бір туған күн еді. Туған күн жақындап қалған есімде, алдында санап жүріп едім, нешесі бүгін? Е, пофиг, білмеймін. Так, отынды жағайық енді, алып келдік қой. Так, қоя салайық мынаны. Так, нуб. Нуб жатқан жоқ. Нуб өз үйінде ме екен, қайда екен? Или сыртта ойнап жүр ма? Терезені ашып кетті. Так, ана жердегі немені алып тастапты ғой, замктарды. Так, алып таста деген дұрыс бопты. Так, ал, жансын. Қаламды талдар қояйық. Так, мынаны қайда қойсам болады? Мында қояйын. Эу, нубик. Нубик. Нуб. Опа, мынау неме? Опа, мынау неме? Ох ты, хат қалдырып кетті маған. Өз хат жаза беретін болыпты да, алдында да жазып қойды. Ал, оқиық. Бекіш дейді. Түф, мына жазуын. Жазуын қойшы мына. Немен қарасай, мен атымды қалай жазып қойған қарасай. Так, үсті жаққа мінбе, мен үйіме бар қазір дейді. Мен үйіме бар дейді да. Жақсы, үйіне барайық ал. Үйінде шығар ол. Неме бірдеңе ойластырып отыр мынау бар ғой, чё-то. Так, мен туған күнім, мен туған күн, туған күн, туған күнім ғой да бүгін. О, қайдан білді екен, а? Күнделігімді біледі ғой, оқыған шығар. Так, үй ашық, үйді ашып қойыпты. Уф, бірақ суық. Так, мынау неме? Ал, оқиықшы. Бірінші сен туалетке кір дейді. Потом көресің. Так, загадкадан загадка. Көрейікші ал, не бар екен? Иісі кетпеген ғой, ойбой. Туалет иіс қылып қойған бір сасық. Так, ал оқиықшы мынаны, не дейді? Не ғой? Залға бар, мұнда ыңғайсыз дей ма? Ё-моё. Мына не, менімен ойнайын деді ма? Так, туалет ашып тұра берсін. Сквозняк көріп тұрсың. Е, отын жағып кетпейді хотя бы мына жерін. Кәдімгідей не істеп кеткен, суып кеткен. Так, мына үстіне оқиықшы. Мына жерде тоже ыңғайсыз. И суық екен. Өз үйіңе баршы, екінші этажға. Е, ана нуб мен ойнайын деп бастадым ба? Шатыр тайдырып. Бір сюрприз бола ма десем, қайта қайта. Так. Онда ештеңе жоқ па? Ишак нуб. Мені ойнайын дейді ғой, ишагындырайын. Қазір айран бар ғой. Анда тоже сондай бірдеңе қалдырса, блин, тауып алсам, поймаю. Так. Сүттердің бәрін жақ қойған жынды. Өшіріп қойма ма? Екі анау қайда? Ей, нуб! Туалетте ма? Жоқ. Ей, нуб! Түф, алып тастайықшы мынаны. Шатырын тайдырып. Нуб деймін. Е, Бекс. Е, қалайсың, е? Е, нуб, сен не істеп жүрсің, мынау неме? Е, не істеп жүрсің деген несі? Е, сен туған күнің ғой бүгін. Қой, сен сол үшін мені ойнатып, анда запискалар қалдырып Е, жүрсің ба не маған? болды? Енді көңіл күйіңді көтерейін дедің ғой туған күніңмен, Бекс. Е, рахмет. Туған күнің құтты болсын. Е, бұлай болады деп Е, аман ойламаппын бол. мен бар ғой. Е, сен бүйтіп ойнатқызбасаң, мен шаршап келдім да даладан, суып жаурап. Е, Сен маған бәрі біле. Енді дастарханды қаласа сен әдемілеп қойдың ема ғой сен шарап өзің. Марап, кола дейсің ғой, печенье дейсің Мен маған ғой. Кішкене шарап ішіп алдым да, мас болып қалғансың ғой. Е, жарайды. Несі, басып кеттің бе? Жынды екенсің ғой сен. Мә, пончики дейсің ғой, базар жоқ. Е, мынаның барлығы бәленбай ақшаға шықты ғой. Қалтамнан әлең ақша жеткіздім тегі. Е, сұрамайсың ба? Менде бар емес пе? Е, бәрібір болды. Е, конкретно сен бүгін, сенің туған күнің ғой, сосын барлығын өз атымнан істедім. Ой, мә, Осы кәдімгі қуаныштымын. екеуміз енді. Рахмет саған көп Иә, көп. Туған күнді от души тойлатайық екеуміз енді бүгін. Ема. Түнге дейін. Шейт дейсің. Иә. Иу. Түнге дейін семіз де. Жейтін не бар? Ей, мә, саған суши дайындап қоясың ба? Хот дог қана көріп тұрмын ғой, прикинь. Хот дог бар, мынандай зефир бар, салат бар, кока кола бар, көп қой мына жақта. Ема. Пісни бар. Базар Е, жоқ. в общем, қалаған затыңды жей берсей. Жей Бәрі берейін ба? сенсің ғой, иә, бәрі сенсің ғой, так. Е, андай музыка басқан емессің ба, билеп едік пе, е? Хей, тас сахалдан, ей, Шымкент сахалдан. Мә. Болып кеттің қалай, лай лай. Ай, ну қатырасың бар ғой. Ей, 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 ей. Кеттік, Кет. билейік. Жарайды. Иә. Билейміз ба? Давай, қос, музыка айт, давай. Ой, ай, ай, ай. Текст, туған Ай, ё. Текст, туған күнің құтты болсын. Е, қойшы, е, отырайықшы, болды, шаршап кеттім уже. Е, жарайды, Бекс. Че там? Е, Неше? жарайды. Е, ішеміз дегенде, е, тост айтайын да саған. Давай, давай, айтсайшы, мен аны алып алайын Е. қолыма. Иә. Слушай. Мен ана алайын. Ай, кеттік, ал, айт. Е, Бір тост айтайын. Ема, көңіл көтеруге біраз болды, кайф болып отыр мына жер бар ғой. Ну, базар жоқ, от души саған бар ғой. Е, рахмет. Давай. Рахмет саған. Рахмет. Баста, қазір цвет өшіріп қояйыншы, ема, жаман көзге түсіп отыр. Иә. Ал, баста. Қой. Ал енді, Бекс, туған күнің құтты болсын, аман бол. Әмин, рахмет. Иә, осылай арамызда күліп ойнап жүре бер. Сосын? Мен сияқты болма. От души, ема, не деген тілек мынау? Мен сияқты нубик болып қалма, жалай ма? Мына көрме, ана тырсиды тату. Е, Тырсиды, кішкентай баланың тырсиы сияқты. Е, бұтыңа киси, киси, давай, ертең ана жерің Е, тұрмай қалады. Е, Бекс. А? Тағыма суық тиіп қалды ғой. Мә, мынау ауру, е, қумаш болды. Ну, е, мә, шайдың сен бар ғой, кеттік, е, шей. Шек дегенде мен Ема. Тосты бітірген жоқпын ғой, сүмелек. Е, қой, без обид, брат, әкеме кола ішсей, мынаны бітіріп тастадым. Окей. Давай, кола іше сал. Да, сосын? Иә, өскенде сен өзі үлкенсің ғой енді маған қалағанда. Е, Конечно. үйленсе, ей, е, маған десе керек болып жүр ғой, е, десе. Жеңеше ма? Иә. Е, сен үйленсең менен бұрын. Е, қойма, е, сен Келін үйленсең бала тез, дейсің тез. ғой. Сен үйлен, сөйтіп екеуің төсекте пиғыл пиғыл. Ей, жынды ма, айтпа ондай, қуасың ба? Ура жарайды. деген ғой анау. Бүгін сен туған күнің ғой. Ондай Е, қарама сен. иығы. Түнде тексеремін, сен келіп бар ғой, ондай қарама, ұқтың ба? Алып қояйық, давай, рахмет, от души, тілегің Жарайды. керемет екен. Ема, шай есің бар онда. Е, той кеттім, Бекс. Е, Е, мынау жарайды. неме? Мә, Бекс, ол ма? Мә, ірімшік. Соғым ғой, ет қой. Соғым Ет ба? қамыр. Базар, ема, анау. Е, в общем, Е. келіс маған қалай. Че там? Е, мына жаққа тұр, мына жаққа тұр. Ал. Мә. Сен Алма. қой ана. Мынандай. Тамағың ма? Мынандай. Мә, тамақтар. Мынандай, иә. О, тамақ Е, аз. бүгін от души тамаққа тойып тұрсың ғой сен, бір сөзбен. Иә, соны өзің жеп алайық, артық етпей Қалай, қалайық. тәтті ме екен? Базар жоқ, дәмді екен. Тәтті ме екен, алма? Қайдан алдың, не? Сосын бал, е, ол маңызды емес. Сосын балып, е, мен саған бұл сыйлығым бар тағы да. Қой, давай, мен артқа қарап тұрамын. Иә. Сен оған дайындап ал. Жарайды, аха. Неше деген? Тоқта. Шығайын, көзімді ашайын. Бір, екі, үш, аш. У. Блин, ну. Е, жарайды, жарайды. Мә. Қалжыңдап алдым ғой. Мә, міне саған подарка. Ух ты, подарок. Әкел, бетті әкел. Ема. Муа. Мә, ну, аузыңды, тісіңді ашып, пожалуйста. Ема, подарок ма? Менде- Қазір ашып қарайын ба? Қазір аспа. Давай, давай. Үйіңе Давай. барған мен кеткен кезде асасың да салай ма? Давай, давай, давай. Оған дейін аяққа қоя тұрамын, иә ма? Так. Иә, сол қоя тұр. Осы жерге қоя тұрамын, давай. Ема, ну. Е, мен Мә. тісімді негізі күнде жуамын ғой мен, просто зубный паста жоқ. Е, сразу енді береміз ғой, мен жуынып жүрмін ғой, жынды ма? Қуады екенсің Е, ғой. қойшы, қалай солайсың, тек ұят болып кетті ғой сенен. Е, кеттік, давай, кеттік, аса түсейік. Дала Тойдың деген. ба сен кішкене? Конечно, Так, мә, алманы жеп. керемет екен. Қазір біраздан келіп тағы да жейміз ғой. Алып тастау Иә, керек, иә. иә. Давай, мыналарды қоя тұрайын. Жүр, кеттік. Қойсай, иә, далаға ма? Далаға шығайық, жүр. Е, дала Так, деген мен күн жайнап мен тұр пұтыма екен. киіп алайын, мен пұтыма киіп алайын. Ө. Е, скоро жаңа жыл ғой, білесің бе? Салют атамыз, ей. Пикл, пикл. Салют, пиқыл, пиқыл. Е, салют, салюттар, пикл атамыз. Жаңа жыл келе жатыр, жаңа жыл келе жатыр дейсің ғой. Е, 2021, так. Мына күндерді қасымызға алып қоямыз, мыналармен фото түсеміз, е. Иә, иә. Фотоаппаратта Е, келемін ғой мен. Бізге фотоаппарат деген кезде адам жалдау керек қой бізге. Бізді түсіреді, үшеумізді былай тұрады. Е, негізінен Ана адам жақтан бір, ана жақтан бір адам түсіреді. Қонақтар шақыру керек еді, иә, сол мә, екеуміз ғана ішіп пысып кетті мына жақтан. Еще Сол ғой. мына ешектің үйін бар ғой, жағып жіберу керек ешек. Көлсі ма, көлсі топ. Е. Топас қой көлсі. Мә, түсіме кіреді ше ана анда санда. Е, солай да, е мое, ұйқым келіп кетті ғой сөйлей беріп деген. Е, сен түнімен Сазайып дайындалдың ғой, иә? кеттім. Иә, дайындалдым ғой. Бар да, барып жат, от души, брат. Мә, сендей көршім болған Иә, иә, қандай иә. керемет деймін да. Давай, Көрші кеттік, дегенде шығарып тастайын сені. Сен менің ағам болып кеттің ғой, туған ағам. Е, от души, анауың бәрін алып таста енді, кәдімгідей записка қалдырып, мені алдағың келіпті енді. Ема, қадырасың. Жарайды. Жақсы, давай. Е, мейлі, давай, родной, ертең жолығамыз ғой. Давай, давай, ема, ну, красавчик. Иә, пока. Ема, кәдімгі көңіл күйім көтеріліп қалды ғой. Эх, алтын көрші дейді, осыны айт. Эх, бірақ ешкім жоқ та маңайымызда. Басқа бір адамдар болса, вообще керемет болушы еді деймін да. Бірақ көршіден көр жақсы болғанда шүкір. Ал киімімізді қояйық. Түнімен ұйықтаған жоқпын мен, ағаш шауып, от жанып тұра берсін. Иә, мына сосын жинармыз, ну, екеуміз, или ертең тағы да қонақ шақырамыз сол кезде. В общем, жейміз ғой бірдеңесін. Қой, свет өшірейік, жатайық. Ема, ұйқы келді.